بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم құрметті жамағат. Мына қазіргі сіздердің келіп отырған жерлеріңіз Пірбекет атамыздың жер асты мешітінің қонақ үйі. Мәдинада Мұхаммед, Түркістанда Қожа Ахмет, Маңғыстауда Пірбекет деп даңқы өлеңмен өріліп, есімі ғасырдан ғасырға берілген. Маңғыстаудың киесі, есімі ел ұраны болған Пірбекет атамыздың басына келіп отырсыздар. Осы Пірбекет атамыздың өзі осы жерде аса таяғына келіп түсу себепті осы жерде атамыз мешіт салған. Жер асты мешіті жаңа өздеріңіз көргеніңіздей таудың астынан үңгіп салынған мешіт. Оны Пірбекет атамыз аян берілгеннен кейін барып сол мешітті салғызған. Өздеріңіз білетініңіздей Бекет атамыз 14 жасында әкесі Мұрзағұл атамыздың айтуы бойынша ол өзінің ұлымын ары қарай жалғастыру керек болады. Сол себепті ол атасының, әкесінің айтуы бойынша Шопан атамыздың басына барып түнеп, сол жерден саған бір аян берер балам, сол жерге барып түнерсің деп Мұрзағұл атамыз айтқаннан кейін Бекет атамыз барып сол Шопан атамыздың басында түнеген екен. Бірінші күн түнегеннен бастап атамыздың түсінде Шопан атамыз аян беріп, сен сол Шерғазы медресесінде Пақыржан қажыдан сабақ алуың керек, соның шәкірті болуың керек деген сияқты айтқан екен. Кейін атамыз сол жерде үш күн бойы түнеп, содан кейін атамызбенен тілдесіп, енді ол жерді біз қалай табамыз, мен ол жерді көрген емеспін, барған емеспін, қалай қылып табам деген кезде Шопан ата айтқан екен, ертең таңертең сыртқа шыққаныңда есігінің алдында пырақ тұрар, сол пырақты мініп сол медресеге барарсың деген екен. Содан кейін сол жаңағы атамыз таңертең тұрып қараса есігінің алдында пырақ тұр дейді. Кәдімгі қазіргі аттарға қарағанда үлкендеу. Атамыз енді сол пыраққа отырғаннан кейін көзді ашып жұмғанша Өзбекстанның Хиуа қаласында жерлескен Шерғазы медресесінен бірақ шыққан екен. Сол Шерғазы медресесінде атамыз 7 жыл ұлым алып, шәкіртінің ұстазын, Пақыржан ұстазына шәкірт болып, сол жерден ұлым алып, сол жерден өзін басқа оқушыларға қарағанда өзгеше көрсетіп, сол аса таяққа егер болуға өзінің лайықты екенін Пақыржан қажыға сездірген екен. Содан атамыз, Пақыржан атамыз, сіздердің енді барлығыңызға менің беретін аса таяғым жоқ, жалғыз аса таяқ, сол себепті мен осы аса таяғымды лақтырып жіберейін. Қайсыңыз тауып келсеңіз, соған мен бата беріп, сол аса таяқты тапсырайын деген екен. Содан барлық оқушылар аса таяқты лақтырған кезде жүгіріп шығып кеткен екен, тек Бекет атамыз орнынан қозғалмай отыра берген екен. Балам, сен неге аса таяқты іздеуге шықпадың деген кезде, ұстаз, мен ол аса таяқты қазір бұл жақын араға түседі деп ойламаймын, сол себепті мен сізден бір атала батасын алып кеткім келіп отыр деген екен. Сонда Бекет ата Пақыржан қажы атамызға айтқан екен, сенің сол аса таяққа лайық екеніңді мен бұрыннан білетінмін, сен енді сол аса таяқтың иегері боларсың деп батасын берген екен. Енді сол аса таяқты атамыз біраз уақыт іздеген, соңында жаңағы ұстазы Пақыржан қажының айтқан бір сөзі есіне түсіп, осы оғыландыға келген екен. Оғыланды, мен саған бір сол аса таяқты көрсететін оғылан жіберермін деген екен. Сол дегенде атамыз осы төңірекке келіп іздеп жүрген кезде алдынан бір кішкентай бала шығып жүгірген екен. Сонда атамыз соның аян екенін байқап, сол баланың артына түсіп,
жаңа өздеріңіз көргеніңіздей шипалы бұлақ шығып жатырған жерге апарып атаның аса таяғының тұрған жерін көрсетіп кеткен екен. Сол аса таяқ сол жерден табылып, сол атамыз сол аса таяғын алғаннан кейін сол жерден шипалы су шыққан, қазірге дейін сол су ағып жатыр. Сол талай адамдардың ауырған жеріне шипа болып жатыр. Бұрыннан да сонда шипа болды деген аңыздар бар. Енді мешітке келетін болсақ, сол атамызға аян берілген, сол жерден сен мешіт соғасың, сол жерден сен шәкірт оқытасың дегеннен кейін атамыз сол таудың астынан үңгіп мешіт соқтырып, сол жерде өзі соңғы күндеріне дейін шәкірт тәрбиелеп, шәкірт оқытып, сол елдің алғысына қалған екен. Жерасты мешітінде кімдер жатыр қазір атамыздан басқа? Енді ол жерасты мешітінде мен сол жаңа өзіңіз көргеніңіздей шөбересі Мұрын жатыр қасында, тағы да қарындасы Әтуәжәже деген жатыр. Енді біздердің білетініміз. Ал енді осы жерге келіп халық зияраттап алғыстарын айтып жатыр. Осы жерде халыққа ыңғай осындай жағдай жасап жүрген осы жерде бас шырақшы Сәулеұлы Тұрғанбай атамыз сол осы жерде 61 жылдан бері осы атаның басын келіп халыққа қызмет жасап халықтың алғысына бөленіп жатырған кісі. Тұрғанбай атаның әкесі Сәуле деген кісі кезінде осы жерде шырақшы болған ертеде. Сол ата бабадан бері қарай келатқан шырақшылар Тұрғанбай атаның осы істеген халық үшін жасаған жағдайлары өздеріңіз көрдіңіздер. Әлі де бұдан да көркейтем деген әңгімелері бар, ниеттері. Сол кісілерде Бекет атаның ұрпағы ғой. Атамыздың тікелей ұрпағы Сәулеұлы Тұрғанбай деген кісі. Ол қазір бір жұмыстармен қалаға кетіп еді. Ана Қоскесене кімдікі сонда? Енді осы Қоскесене Тұрғанбай жаңағы атамыздың аталары, бұрынғы болған шырақшылардікі. Солар осы жерде шырақшы болған, соң қайтыс болғаннан кейін осы жерде жерленген. Сол атамыздың ұрпақтары. Жалпы бұл зиярат орнына қай шетелдерінде көп кісілер келеді ғой. Жер шарының барлық жерінен келеді десек те болады. Солай. Ол Жапония, Франция дегенде енді мен есімде қалғандары. Россияның барлық облыстарынан келеді. Осы жердің бәрі түкпір-түкпірінен зияратқа келіп жатыр. Сол келгенімізге өкінбейміз, келерге тұрарлық жер екен деп айтып мақтап жатады.